жұмыс әлі ертерек біткен болатын, соған байланысты. Жағдайларыңыз жақсы ма? Сабақтарыңыз қалай болып жатыр? Жақсы болып жатыр. Аха, керемет. Біз енді өткенгі сабақ болғанда біз 19 сабақ 19 тесттен қалып кеткен болатынбыз. Қалғанда үйге тапсырма берген болатынмын. Алдыңғы жаңа олимға байланысты есепті бір 33 рет жазыңдар деген болатынмын және сол есепті бір шығарып келіңіздер деген болатын. Не шығарған шығарсыздар деп ойдаймын. Енді сіздерге біреулерге бүгін болып жатыр, біреулерге алдыңғы сабақта болды, біреулер енді кіріп жатқан болуы мүмкін. Сондықтан мына олимға байланысты есепті, бұл жаңартылған бағдарламаға кірген есеп. Сол есепті қазір сіздермен бірге талдап тастадық. Нұр үстіне нұр болды, иә. Мына бисмилде сабақты бастайық. Массасы 20 грамм 10% олиумды 40 грамм 20% күкірт қышқылында еріткенде алынған еріндегі күкірт қышқылының масса үлесін есептеңдер. Ең бірінші не істейміз? Бірінші амал. Бірінші амал қараңыздар. Бізден не сұрап тұр? Мына олиумды, 20 грамм 10% олиумды бізде 40 грамм 20% күкірт қышқылында еріткен екенбіз. Бірінші еріген заттың массасын тауып алайық. Яғни 40 грамм 20% күкірт қышқылының массасы табамыз. Яғни еріген зат. Масса H2SO4-ті табамыз. Ол үшін не істейміз? Яғни омеганы пайызды көбейтеміз. 40 граммға еріткеннің массасын бөлеміз 100 граммға. 100 пайызға. Нәтижесі номинал қысқарады, номинал қысқарады. Сонда бізде 8 грамм. Яғни 40 грамның ішінде 8 грамм күкірт қышқылы бар деген сөз. Бірінші амал. Екінші амал біз не істейміз? Олиумның ішіндегі SO3-тің массасын табамыз. Екінші амал, яғни масса, олиум дегеніміз жалпы SO3 пен H2S4-тің қосындысы ғой. Соның ішінде біз енді 10% десе, ол бізде олиум деген сөз, қалған 90% бізде не? Күкірт қышқылы деген сөз. Енді осы жерде SO3 деген ғой, SO3 олиум емес. SO3 яғни 10% SO3, 90% мынаны, 90% бізде күкірт қышқылы деген олиумның ішінде. Да біз SO3-тің массасын табуымыз керек ол үшін. Жалпы масса еріген заттың массасы бізге. Сәлеметсіздер ме? Еріген заттың массасы 20 грамм. Көбейтеміз ерітіндер пайызымыз 10% екен. Бөлеміз 100%-ға. Яғни бұл жер олиумның ішіндегі SO3-тің массасын табып жатырмыз. Мына мен мына қысқарады. Сонда біз 2 грамм болды. Бұл олиумның ішіндегі SO3-тің массасы. Жарай ма? Енді одан біз табуымыз керек масса олиумның ішіндегі H2S4-тің, иә? H2SO4-тің массасын табу аламыз. Ол үшін енді қараңыздар, айттық қой, мына жерде 90% H2S4 деген 10% бізде SO3 екен. Сонда бізде 20 граммды көбейтеміз 90%-ға, бөлеміз 100%-ға. Мына мен мына қысқарады. Сонда бізде 18 грамм. 18 грамм бізде H2SO4. H2SO4, яғни екеуіні қоссақ бізде қараңыздар. Екеуіні қосқан кезде қанша шығады бізде? Ой. Екі массаны қосатын болсақ, қанша грамм шығып отыр? Қараңыздар, мына екі массаны қосатын болсақ, бізде олиумның 20 деген грамм шығады массасы, 20 грамм екен. Бұл бізде екінші амал болды, иә? Енді бізден сұрап тұр. Күкірт қышқылының массасы, яғни ерітіндідегі екеуін қостық 20 грамм 10% олиум мен 40 грамм 20% күкірт қышқылын қосқан кезде нәтижесінде бізде ерітінді шығады. Қанша грамм ерітінді шығады? Мына 20 грамм, мына 40 грамм. Екеуін қосатын болсақ, жалпы ерітіндінің массасы 60 грамм болады. Осы 60 граммның ішінде де бізге 60 граммның ішіндегі H2SO4-тің массалық үлесін тап деп жатыр бізге. Бұл бізде екінші амал, бізде не таптық? Массадан таптық. Енді қараңыздар, осы жерде біз SO3-тің несін тауып аламыз керек? Зат мөлшерін тауып аламыз керек. Яғни зат мөлшері SO3. Күкірттің 6 валентті оксидін. Ол үшін масса бөлінген малярлық масса. Малярлық масса SO3-ке. Енді калькуляторларыңызды алып, мына бөле салыңдар, 2 грамм еріген заттың массасы, иә, SO3-тің массасы 2 грамм, ол мына жерде тұр. Қайдан келді десеңіздер. Бөлеміз мынаның малярлық массасы 80. 80 граммға бөлетін болса қанша болады? 0,025. 0,25 не? Ай, моль болады, иә?
Ya. Яғни бұл зат мөлшері осыған тең екен. Енді біз жалпы реакция жазайық. SO3 қосамыз H2O нәтижесінде біз H2SO4 алуымыз керек. Дұрыс па? Неге десеңіз, Ya. бір-біріне қосқан кезде мына SO3 бізде мына құрамындағы сумен реакцияға түсіп, нәтижесінде H2SO4-ге айналып кету керек бізде. Ya, eso tutkun. Енді қараңыздар, бізде мына өзгертіп алайық. SO3'ün zat mölçeri 0,025 mol oldu. Suyun da zat mölçeri 0,025 mol oldu. H2S4'ün de zat mölçeri 0,025 mol oldu. Zat mölçerleri bilgili. Şimdi biz ne istiyemiz? H2S4'ün payda bolgan H2S4'ün yani yerinde birbirine koskan kezde payda bolgan H2S4'ün masasını tavalımız gerek biz. Masa пайда болған, жазып қойыңыздар мына жерге пайда болған H2SO4-тің массасын табуымыз керек. Ол үшін не істейміз? Ол үшін бізге зат мөлшері H2SO4-ті көбейтеміз малярлық масса H2SO4-ке. Зат мөлшеріміз 0,025 мол болды. Көбейтеміз 98-ге. Al kuvvet çiğnizdir. Ha, 2,45. 2,45 mol. Zat gram bu bizde. Bu bizde payda bolgan H2SO4'ün nesi? Nasıl şamal? Şu şamal. Ne oldu? Daha sonra şu şamal. Üçüncü şamal indi bizde. Үшінші амал алынған ерітіндегі еріген заттың жалпы массасын табуымыз керек. Сонда бізде алынған деп жазып қойыңыздар, что бірге түсінікті алынған ерітіндідегі еріген H2SO4-тің массасын табуымыз керек. Массасын деп қоямын мына жерге. Осын біз табуымыз керек. Ол үшін не істейміз? Соңғы масса ғой, былайша айтқан кезде, соңғы ерітінді мына екеуін қостық. Екеуін қосқан кезде қанша грамм H2SO4 шықты? Соңғы тауып алуымыз керек. Ол үшін масса соңғы зат, яғни соңғы зат дегеніміз соңғы зат, яғни соңғы H2SO4-тің массасын табуымыз керек. Яғни екі затты мына олео мен күкірттің 40 грамм 20% ерітінді бір-бірімен қосқан кездегі масса ғой. Ол үшін не істейміз? Масса ерітінді неге? Яғни бастапқы қанша еді бізде массасы? 18 ба? 8 грамм еді. Қараңыздар. 8 грамм болатын. Осы яғни 40 грамның ішінде 20% бар ғой. Осының ішінде 8 грамм еді. Оған қосамыз қаншаны? Түзілген бізде 2,45 грамм масса, түзілген 2,45 грамм масса, плюс бізде олеумның ішінде 18 грамм H2S4 бар еді. 18 грамм. Жалпы қанша грамм масса болды сонда? 20, 28, 45 пе? Алло. Йо, йо. Я. Соңғы массаны түсіндіріңіздер ме, қайдан шыққанын? Ағжүніс, микрофонды өшіреміз. Соңғы массаны түсіндіңіздер ғой, мынаны, қайдан шығып жатқанын, соңғы зат. Яғни H2S4 бастапқы ерінде 8 грамм еді, түзілген 2,45 грамм, 18 грамм олеумның ішіндегі H2S4-тің массасы. Сонда 28,45 грамм. Төртінші амал масса ерітінді табамыз. Ерітінді. Ұзақ есептеген ағай. Ал ұзақ есебе екен. Иә, олеум деген тақырып қой енді. Бұл былай түсіндірмесе бұл нәрсе қиындау енді. Қайдан не шығып жатқанын түсінуіміз керек, жарай ма? Енді ерітіндінің массасы не істедік? 20-ны қосамыз 40-қа, яғни олеумның массасын қосамыз, жаңа айттық қой. 40 грамм ерітіндіге, сол кезде біз жалпы ерітіндінің массасы 40 грамм болады. Енді 5-ші амал омега H2SO4 табуымыз керек. Оны табу үшін не істейміз? Масса соңғы H2S4-тің массасын біз осы тапты бөлеміз масса ерітіндіге, соңғы ерітіндіге. Масса ерітіндіге. Соңғы ерітінді.
көбөйтөбүз 100% деп массасы болду. Сонда бизде жалпы соңку HX4'ün массасы 28'de 5 грамм, бөлөмүз эртиндимиз 60 грамм болдуму? 60. Иә. Көбөйтөбүз 100%га. Канча болот? Раз. Эсептеп жүрүңүздөр. Cirmas 8. 60 bölümüz ya ağay. Ya 60 bölümüz aha. 47'de 5. 47'de 5. 5. Rovna 5 çıktı mı? Ya rovna 5. 28'de 45 ya mı nacer? Ya 28 müjden 45. Bölümüz 28'de 5. Bu oldu. 28'de 5 deyken var mı bizde? 47'de 5. 47'de 42 deyken nacerde. A deyken cevap dursu o deyken bizde. Эх. Эн бул ненин эсеби жарай ма? Олиумнун эсеби. Эн бул олиумду бил түшүнбөсөңүздөр, кайдан не чыгып атканын түшүнбөсөңүздөр кыйындау. Бир рет түшүнүп алсаңдар, реттеп алсаңдар, бул эсеп энди катты кыйын болмайт. Бир рет анын бул эсепке дагдыланбаганбыз го биз. Биз эртинин эсептерин чыгара беребиз, ананын чыгара беребиз. Бул эсепти көп чыгармагандыктан, бул эсеп бизге келмегендиктен мурун. Бул сал кыйындау болуу мүмкүн. Бирок катты кыйын эмес. Главное түшүнүп алсаңдар, не деген не иштеп атканын түшүнүп алсаңдар болгону. Hiç nesi yok oldu. 20-sı. Bu oleum degen taqırıp jaqsı mı? Oleum. Oleum degen taqırıp. 10-cı sınıfta 11-ci sınıftın jaŋartılğan bağdarlamasına qoşulğan esep. Burun bu üniversitede berilətin taqırıp bolatın burun. Qazir de berilət, biraq üniversitetin taqırıbın qazir mektebin programmasına qosıp qoyan. Qatı qiyin taqırıb emas. Biz üçin endi qiyin bolu mümkin, biraq negizi qiyin taqırıb emas. Metil propil benzoldun жану теңдеуінің сол жағындағы барлық коэффициенттердің қосындысы. Қараңыздар, метил. Метил дегеніміз SH3. Пропил SH3H7. Бензол дегеніміз SH6H6 болады ғой. Бірақ мына жерде 2 радикал жалғанып тұр, сондықтан мына жерде 4 болып қалады, иә? Аха. Сонда біз енді молекулалық формуласын жазып аламыз жалпы. С9, С10 ғой, иә? С10, 10, H10, H14. Дұрыс па? 10, 14 екен. Қосамыз. Иә, иә. Жану O2 нәтижесінде O2. СО2 плюс H2O2. Енді теңестіреміз. Мынаған екі қоямыз. Сол жағда барлық коэффициенттерді қосып. Мынаған бізде 20 қоямыз. Мынаған 14 қоямыз. 20 34 17 mi? 17. E qayta yazadıq ba? Ağa mana kömürtektin aldına 20 qoyasız ba ne? Neşe qoyamız? SO2-nin aldına 40 20 sol jağına 40 40-ka 54 54 27 bol degen mana jere. 40-nin aldına. Suudun aldına O2-nin aldına 27 bol degen. Mana ekeun qossaŋız 40 2-ni көбөйтсеңиз 40-ка 14 көрсө 54, 54 2-ке көбөйтсө 27. Сонда 29 болот деген жалпы коэффициенттер саны. Неге 20 коётуңузду түшүнбөй жатасызбы? Я сол сон сал не кылдым? Түшүнбөй калдым 20 деп. Караңыздар. Мынаны энди бир алып тастайбыз ондо, э? Ластик. Агжынус микрофонду өчүрөбүз. Махмах. Алып тастаймыз. Қазір неге екенін түсіндіріп берейін сіздерге. Қараңыздар. Мына 14 қой, мына жерде сутек саны 14. Оңай тәсілі? Иә. 4-ті бөлесіздер 2-ге 7 болады. 7 бізде тақсан ғой. Иә. Тақсан негізі мына судың алдына 7 қоюымыз керек еді. Дұрыс па? Иә. Ал мына көмірқышқыл газдың алдына 10 қоюымыз керек еді. Ол қоймай жатқан қазір. Иә, 10. Енді қараңыз, 10-ды мына 2-ге бөлсең 20, мына 1-ге бөлсең 27. 27 болып қалады. 27-ні мына 2 32-нің екісіне бөлетін болсақ 13-те 5. 32-нің алдына 13-те 5 қоюымыз керек еді. Бұлай қойсаңыз, сіз ешкім ұрыспайды, бірақ коэффициенттердің қосындысында бұл нәрсе қоюға болмайды. Жақсы ма? Есеп шығарсаңыз, есебіңіз дұрыс шығады, коэффициенттер болса дұрыс шықпайды. Енді осы нәрсені не істейміз? Мына жерде тақ шыққандықтан, тақ шыққандықтан. Мына 2-ні,
Мына баштапкы көмүр сутектин алдына 2 коямыз. Карайма? Ошол кезде мына жерде бизде жупсан чыгады го, 28, эми караңыздар. 28'i bölüyoruz 2'ye 14 bulundu. O kese buna suyun altında 14 koyatın sebebi sol. 14 ya. Aha. Şimdi 2 menle 10'u köpeytik 20 bulundu. 20 ya. 2 köpeyti 10, 20. Buna kömür tek, buna cakta 1'e bak, sonun altında 20 koyuyoruz. Bold, bold. 2 cak ten buldu. Şimdi 20 men buna 2'ni köpeytik, kança 40 koy. 40 болады. Мына жерде 1 деген сан бар, 14-ті 1-ге көбейтсек 14. Екеуіні қоссақ 54 болады. 54-ті бөлеміз 2-ге, сол кезде 27 болады. Сонда мына су оттектің алдында 27 қоямыз деген сондықтан. Енді коэффициенттерін қосынсы, сол жағында де, сол жағы дегеніміз бастапқы өнім жағы. 2 қосамыз 27, жалпы 29 болады деген сонда. 29 иә. Түсінікті болды ма? Иә, рахмет. Аха, керемет. Келесі. Күкірт сутек деген тақырып екен, е? Күкірт сутек бізде H2S. Соған байланысты бізге есеп екен. Енді бұл жалпы оқисыздар. Бәрі соған байланысты біраз нәрсе беріледі. Енді қараңыздар. Бізде не? Күкірт сутек қышқылы мен стронций гидроксид әрекет еткен кезде қышқыл тұз сүзілсе барлық коэффициенттер саны дейді. H2S қосамыз стронций гидроксиді. Стронций OH екеселенген. 2. Яғни қышқыл тұз түзілетін болса бізде стронций HS екеселенген мына қышқылдық тұз. Плюс бізде H2O шығады. Судың алдына бізде 2, оттегіміз 2. Мына жаққа 2 қоямыз. Мына жаққа 2 қоямыз. Болды ғой, деме? Енді қышқылдық тұз неге түзіліп жатыр деп сұрақ қою керек, е? Себебі H2S пен қышқылдық тұз сүзе алады. Неге десеңіздер, электролиттік диссоциацияға ұшыраған кезде ол мынандай қышқыл қалдығын сатылады. Бірінші сатысында осындай қышқыл қалдығы түзіледі. Сол себепті мына екі негізді болғандықтан, мына екі негізді, бұл енді негізді оксидтер, тұздар түзілетін болса, бұл екі негіз міндетті де болу керек. Қышқыл тұз түзілетін болса, мына қышқылымыз бізде екі негізді болу керек. Соны ескересіздер. Ал егер H хлор мен стронций гидроксиді реакцияға түссе, бұл жерде қышқылдық тұз өмір бақи түз алмайды. Орта тұз бірден. Мына жерде қышқылдық сутек саны біреу ақ, бір негізді болғандықтан. Түсінесіздер ма? Иә, иә. Ал егер H2SO4 болса, бұл менде қышқылдық тұз үзілады. Неге десеңіздер, ол екі сатыда диссоциацияланады. H+ H+SO4. Яғни ол жерде түзіледі сіздер стронций HSO4 2. Неге десеңіздер, мына бір валентті жабылып. Сондықтан стронций бізде екі валентті. Мына бір валентті ортақ есерек 2. 2-ні 2-ге бөлсек 1, 2-ні 1-ге бөлсек 2. Сондықтан стронций гидросульфаты болады. Ал мына стронций гидросульфиді болды мына жерде. Жақсы ма? Мына жалпы коэффициенттер саны 6-ға тең екен. Неге десеңіздер, мына 2, мына алдында 1 бар, мына алдында 1 бар, мына алдында 2 бар. Бәрін қосып бізде 6 болады екен. 6. Түсінікті. Яғни бұл тақырып қай тақырып десеңдер, қышқылдар деген тақырып бұл тақырып. Қышқылдарды дұрыс меңгеріп алсаңыздар, яғни бір негізді, екі негізді, плюс бұл электролиттік диссоциация деген тақырып. Электролиттік диссоциацияны егер кімде-кім электролиттік диссоциацияны дұрыс меңгерген болса, онда ол не болады? Керемет жан болады. Ол мынандай есептерді шығару ол үшін қатты қиын болмайды. Келесі. Күкірт сутек молекуласына химиялық байланыс дейді. Күкірт сутек дегеніміз H2S байланыс түрі қандай болады? H2S. Мынаның электр терістігі 2:1, мынаның қанша еді бізде? 3 пе еді? 2:1 нәрсе немесе 3 болады. Ағай. Ау. Ана жаңағы мәтіндік сұраққа артқа бір қайтасыз ба, сіз айтып алсам болады ма? Да. Аға, рахмет. Видеосын жіберемін бұны. Жақсы ма, ойнап алыңыздар. Аха. Енді қараңыз, күкірт сутек молекуласына химиялық байланыс түрі десе, бұл ковалентті полюс Т байланыспен байланысады. Неге ковалентті полюсті байланыспен байланысады десеңіздер, ковалент полюс Т. Себебі мына бейметал, мына да бейметал. Электр терістіктердің айырмасы өте кішкентай, сондықтан ол ковалентті полюсті байланыспен байланысады. Яғни химиялық байланыстар дейді. Химиялық байланыстар бөлінеді. Ковалентті байланыс,
Metaldық байланыс, сутектік байланыс, және иондық байланыс. Иондық байланыс метал мен бейметалдың арасында болады. Ковалентті байланыс екіге бөлінеді, полюсті, полюссіз болып. Полюсті байланыстар осы H2O, H2S, яғни бейметалдар. Екеуі де бейметал болу керек, айырмасы қатты үлкен болмау керек. Электр тесігінің айырмасы. Yeah. Полюссіз бізде хлор 2, хром 2, жоқ, бейметалдар. А, бейметалдар. H2, йод 2, N2, O3 дейді осылардың бар ковалентті полюссіз байланыспен байланысады. Металдық байланыспен тек қана металдар. Копром, көміс деп айта берсеңіз болады. Натрий металдық байланыспен байланысады. Сутектік байланыс екіге бөлінеді. Молекула ішілік. Молекула ішілік. Сәсі молекула аралық деп. Молекула аралық деп екіге бөлінеді. Аралық. Енді бұл жеке-жеке химиялық байланыстар деген тақырыпта бұл нәрсені қарайтын боламыз. Түсінікті ма? Иә. Yeah. Керемет. Құрамында келесі 23. Құрамында 3/1, оның 23 сутек атомдары бар. Күкірт сутектің қалыпшада көлемі. Қараңыздар, күкірт сутек деген ескересіздер, H2S. Жарай ма? H2S, иә. Екі атом сутек болады, соны ескересіздер. Бірінші зат мөлшерін таба алсақ, яғни күкірт зат мөлшері H2S-тің, сутек атом, сутектің екен. Просто сутек. Так, 34-та? Үш, жоқ, сутектің табамыз дегеніміз. А, толық басты. 0,125. Аха, 0,5 шығар. Екі атом болса 0,125 болады. Дұрыс. Екі атом болғандықтан жақсы ма? Мына жерде бізде 6,2 көбейтеміз 10^-23 дәрежесі. 0,5 болады. 0,5-ті 2-ге бөлеміз. Неге 2-ге десеңіз, мына H2-сінің алдында 2 бар. 0,25 болады. Енді көлем тап дейді бізге. Көлем табу үшін зат мөлшерін көбейтеміз VM-ға. Зат мөлшері 0,25. Көбейтеміз 22.4. Сол кезде 5.6. 4/1 ғой, иә? 5.6 литр болады. Аха, да жауабы. Ал егер мына жерде күкірт сутегіміз аш хлор болса, ол кезде мына 2-ге бөлмей ақ қойсаңдар болады ол нәрсені. Жарай ма? Сутек санына қарайсыздар. Сутек саны біреу болса, біреу болады. Сутек саны 2 болса, ол кезде 2 болады. Түсінікті? Иә. Yeah. Керемет онда. Түсінікті болса келесі. 10 литр күкірттекті толық жақ тотықтыруға жұмсалған оттектің көлемі үлесі 20% екен. Ауаның қалыпшада көлемі дейді. Енді не істейміз? Бірінші H2S-ті жағамыз. Толық жаға дегеніміз H2S қосамыз O2. Нәтижесінде SO2 плюс H2O шығады. Қателеспесем. H2O, иә. Теңестерсек минус плюс 4. 2. Мына жаққа жазсақ. S минус 2-ден плюс 4-ке дейін. O2 0-дан минус 2-ге дейін. H2 минус 4, 4 электрон қосып алды. Мына 6 электрон беріп жүрді. 6, 4, 12. 12-ні 6-ға бөлсек 2. 6-ның 13, 3-і. Оттектің алдына біз 3 қояды екенбіз. Естің алдына 2 қоямыз. Мынаған 2 қоямыз. Мынаған бізде 2 қоямыз ғой. 2, 6, 4, 4, 2, 6, оттектің алдында 3 қояды екенбіз. Болды. Енді бізде көлемдік үлесі бірден зат мөлшерін тапайық, көлемдік үлесі арқылы таба саламыз. Мына алдында 2 көлемде боламыз. Көрсе, оттектің алдында 3 көлемде боламыз, деме? Мына бізде көлем 2 болса, 10-ды 2-ге бөлесіз. Қанша? 5. 5, 5-ті 3 көп көбейтесіз. 3 есе көп қой енді. 15. 15. 15. 15. Яғни қатынастар 2-де 3 қатынас қой. Сол кезде 10-да 15 болады yeah. бізде. Енді оттектің көлемі 15 болды. Енді 15-ні ауаның құрамында 20% болса, 5-ке көбейте саласыздар, иә? 15 литр бізде O2. Ол бізде 20%. Біз 100% ауаның көлемін табуымыз керек. Ауа. X-тен 75 литр. 5-тен 1-і. Мына екен қысқартасыздар 5, иә? Мына 1 бөлінген 5, 15-ті 5-ке бөлсе 75 литр болады. Аха. Келесі. Көлемдік көлемі 11.2 литр қалыпшада және 1.5 мол ацетиленнен алуға болатын бензолдың массасы дейді. Бірінші мол ацетилен алуға жұмсалатын бензолдың массасы дейді. Аха.
Birinci ne isteyimiz? Мына жерде екі жауап болу керек екен, бұл жерде бір ақ жауап болып тұр мына жерде 0.5. А стилінде бірінші жауап қосамыз ба? Сол 2 H2 тримерлейміз, е? Е. Сол 6 H6 аламыз. H6. Мынаның енді мына зат мөлшерін тауып алсақ 0.5 болды, ол жерде. 11-де 2. Ой. Мына бетейік. Зат мөлшерін тауып алайық. С2 H2-нің көлемді зат мөлшерге айналдырып алсамыз, 11-де 2-ні бөлеміз 22-де 4-ке 0.5 болды. 0.5 бізде мол. Бірінші 0.5 пен табамыз. 0.5 мол. 0.5 3-ке бөліп 1-ге көбейтесіздер. Қанша болды? 0.177 0.177 ма? Evet. Molna 8 de bolasa qonda. Endi osunun mol bütün massa tapımız kerek. Massa S6 H6-ni tapımız kerek. Ol üçin ne isteymiz? Zat mölşerin köbeytemiz molar massaga. Zat mölşerimiz 0.1778 köbeytemiz 78-ge. 78 mana benzoldun massası, jere mi? Qancha bolna? Kaça? Tak 13'te 86. 13'te 86 degen javob bo'lgandi, unda javob yo'q ekan bu yerda, jarima? 13'te 86. Hayır, bunda ana yer 0.1 bir. Jo'q, 13. Ana 0.1666 qo'y. 66 mi? 6 degan qani? Yo'q, sol 6 qo'y. 0.166 mana yerda 7 bo'ldi. Sonda примерно 13 bo'ladi, ya? Е. Yeah. 13. 13 деген жауап бар. Енді екіншісі. Yeah, 1.5 мен табамыз, жарай ма? 1.5 мольді бөлеміз 3-ке. Сонда 0.5 қой. Массасы 6 H6. Зат мөлшері көбейтеміз маляр массаға. Зат мөлшеріміз бізде 0.5 көбейтеміз 78-ге 39 болу керек. Мына жерде екі түрлі масса шығады, жарай ма? 39. В Д деген жауап тұрсыз. Мына нем 5 жауаптық, мына немесе бір жауабы мына есептен бір көлемді артық беріп жіберген бұл жерде. Немесе ана екі жауап. Сонда апелляцияға берілетін сұрақ қой мына оларға. Апелляцияға берілетін сұрақ, аха. Иә. Көп жауаптыққа беру керек. Иә, көп жауаптыққа, бірақ мына жерде бізде екі жауап тұр. Екеуімен де есептейсіз бұл жерде. Екі жауап шығарасыз. Неге? Себебі мына жерде көлем берген, сосын зат мөлшері берілген, соған байланысты. Түсінікті? Иә, иә. Керемет, келесі. Бір-біріне гомологтар. Гомологтар дегеніміз ағайындылар еді. Аха. Яғни мысалы қараңыздар, сізде қанша ағайындысыздар? 5. Атын айтыңыз. Үлкен. Ең үлкені кім? Айта қойыңыз бұл атын. Ақжүніс пе? Таңшолпан. Аха, айта қойыңыз. Ең үлкені Таңшолпан. Таңшолпан, сосын? Ақжүніс. Ақжүніс сосын? Бат. Қалай? Бат. Есімде тұр. Сымбат. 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 Одан кейін Дәулет, Кәусар. Дәулет, Кәусар. Аха, менікі жетеу. Мен ағайындыларым жетеу. Айнагүл, Нұрбек, Айгүл, Рысгүл, Баймұрат, Еркенай, Қайрат. Мына мен әкемнің аты. Бәріміздің аттарымыздың бас қаріптерін қосатын болсақ, біздің әкеміздің аты шығады. Енді не үшін айтып жатырмын бұны сіздерге? Естеріңізде қалсын деп айтып жатырмын. Гомолог дегеніміз мына бір-біріне гомолог мыналар. Ағайындылар. Жақсы ма? Бір ненің адамдары. Иә, иә. Мына мен мына Таңшолпан мен Ақжүніс, Ақжүніс пен Сымбат, Сымбат пен Дәулет, Дәулет пен Кәусар деген сияқты. Олар бір-бірінің айырмашылығы бар. Яғни бұлардың не жасында айырмашылығы бар. Дұрыс па? Иә. Арасында жасында айырмашылығы. Яғни гомологтар дегеніміз бір-бірінен сашекі тобының айырмашылығы бар заттарды гомологтар деп атаймыз. Мына бензол бізде ароматты көмірсітек, ол метанол, ол спирт. Гомолог бола алмайды. Ағайын болу керек бұлар. Е мен еф болмайды. Әрине, фенол мен гидрохинон емес. Толуол мен С мына. Толуол мен этил бензол. Этил бензол, иә. Толуол дегеніміз С6 метил бензол ғой. С6 H5, H3, С6 H5, С2 H5. Мына екі бір-біріне гомолог, ағайынды. Бензол мен кризол емес.
Стирол мен бензол, толуол мен бензол. Мына эки агайында. Стирол осыган жатат, бирок бул жерде каныкпаган, жаксымы? Каныкп винил радикал жалганат оган, соңуктан ол бир-бири гомолог боло алмайт. Толуол мен бензол гомолог болот бул жерде. Метан мен метанол боло алмайт, фенол мен кризол боло алмайт. Боло алмайт. Сонда бизде толуол мен бензол. Мына стирол дегенimiz ол булай. С6H5 одан кийин оган радикал жалганат, винил радикал жалганат. Ташки деген. Мына винипух. Осы винипух, винил дейт буны. Винил. Ягъни бул жерде винил бензол деп атайт, немесе стирол деп атайт бул нерсе. Бұдан полимер алат. Полистирол деген өте көп қолданатын полимер. Сіздер ме гомолог дегеніміз не екен? Иә. Керемет түсінсеңдер. Да, иә. Аха, о, керемет тақырып гидролиз. Темір 3 хлоридінің гидролизденуі реакциясының бірінші және екінші сатысындағы толық ену теңдеуді барлық коэффициенттер дейді. Қосындысын табу керек екен. Темір 3 хлоридінің гидролизі. Ферум хлор 3. Гидролиз десе не істейтін едік? Су қосамыз, H2O қосамыз. Нәтижесінде бізде ферум хлор 2 плюс H хлор шығады. Қараңыздар, бірінші, екінші сатысы, бірінші сатысы. Ол бірден шығып кетпейді, жарай ма? Темір гидроксиді бірден шығып кетпейді, ол сатылап жүреді. Мына жерде хлордың бір, енді былай түсіндірейін мына жаққа. Мысалы, феррум хлор 3 болса, хлор 3-ші ғой. Мына су қосқан кезде, мына OH мынаның бір орнын басады. Бірінші сатысында. Екінші сатыста мынаны басады, үшінші сатыста мынаны басады, сол кезде ферум OH үшінші деңгейге жетеді. Жарай ма? Әр бір хлордың орнын басқан кезде бізде H хлор түзіле бастайды. Бірінші сатысы. Екінші сатысы ферум OH хлор 2-ге тағы да H OH су қосамыз. Нәтижесінде ферум OH 2 еселенген хлор плюс H хлор болады. Көрдіңіздер ма? Бір OH-ты, бір хлордың орнын тағы да бір OH басты. Үшінші сатысы бізге керек емес, бірақ үшінші сатысын түсіндіре салайын сіздерге. Ферум OH екеселенген хлор, яғни ферум дигидроксохлориді қосамыз HOH-қа, нәтижесінде темір OH үш еселенген тұнбаға түседі, плюс бізде H хлор түседі. H хлор, иә. Түсіндіңіздер ма? Иә. Гидролиз. Енді бұны түсіну үшін сіздерге электролитик диссоциацияны білуге, плюс тұздардың гидролизін нақты біліп алсаңыздар, бұл тақырып енді УБУ-да да келетін есеп бұл. Прям келеді, жылда келеді. Енді бізге толық иондық теңдеу дейді. Иондарға ыдыратуымыз керек біз. Ферум бізде 3 плюс, плюс хлор минус. 3 қосамыз, а? Плюс су сол күйі тұрады. Ыдыратпаймыз. Ферум OH. Бізде 2 ба? 2 плюс, плюс хлор минус. 2. Плюс H плюс, плюс хлор минус. Коэффициенттердің қосындысы қалай болады? Коэффициенттердің қосындысы қалай болады? Каналда бір коэффициент, бір коэффициент, үш коэффициент, бір коэффициент, бір коэффициент, үш, бір. Жалпы қосындысы қанша болады? Ақжүніс, микрофон өшірші. Ең қосындысы бір, үш, бір, мына тағы да бір қосамыз, екі қосу бір, қосу бір. Қанша болды? Төрт, бес. Он ба? Онға тең болады. Түсініп отырсыздар ма? Иә, иә. Аха, керемет онда. Онға тең екен. Бірінші сатысында, екінші сатысында, яғни ферум OH 2 плюс, плюс хлор минус 2 еселенген, плюс H OH сол күйі тұрады. Ферум OH қараңыздар. 2 болғандықтан ол просто плюс болады. Плюс хлор минус, плюс H плюс, плюс хлор минус. 1, 1, 1, 1, 1, 2, 1. 4 қосу, мына жақта 4 е, 8. Қайсыз 10 және 8 деген бар екен, А деген жауап дұрыс екен. Бірінші және екінші сатысын дейді. Үшінші сатысында енді онда келтіре салайық. Ферум OH плюс плюс тока. Хлор минус.
Aşu sol күйі қалады. Ферум ош не істейді? Шөселенген. Ыдырамайды, неге тұмбақ ол себебі? Плюс аш плюс плюс хлор мен суда ерімейді. Болды, осылай істей аласыз. Үшіншісін десе 1 1 1 1 1 1 3 болды. 6 болды деген, е? Аха. Бұл үшінші сатысына, яғни бұл тұздардың гидролизі бірінші, екінші, үшінші сатысы деген осыдан осылай жазасыздар бұл нәрсені. Міндетті түрде бұл жерде электролитик диссоциация деген тақырыпта міндетті түрде білуіміз керек. Егер оны дұрыс білсеңіз, сізде есебіңіз дұрыс шықты. Дұрыс білмесеңіз, ол кезде сізде үлкен проблема бар деген сөз. Онда кетті келесі. Концентрациясы қаншаға тең дейді? 0,05 моль болатын. 0,05 моль литр болатын бари OH екісленгеннің pH мәнін анықта дейді. pH мәнін анықтау үшін бірінші не істейміз? Бари OH-тағы қадірмен негіздер ғой. Негіздердің pH-ын анықтау үшін мына жерде OH-тан нешеу, соны ескеріп алуымыз керек. Екеу. OH-тың концентрациясы керек бізге. OH-тан 2-тан 2 көбейтеміз 0,05-ке. Жарай ма? Сол кезде бізде 0,1 моль бөлінген литр болады. Яғни бұл OH-тың концентрациясы. Бізден сұрап тұр, pH мәнін сұрап тұр. Бізге OH мәнін сұрап тұрған жоқ, бұл OH-ты сұрап тұрған жоқ. Бізге нен сұрап тұр? pH мәнін сұрап тұр. Енді pH мәнін табу үшін бізге не істейміз? Біз сутектің, яғни H плюстің концентрациясын табу алуымыз керек біз. Ол үшін не істейміз? Судың диссоциалау константасы бар. Ол бізге 10-ның минус 14 дәрежесіне теңеді. Яғни білеміз судың жаңағы pH-ын, жалпы pH қараған кезде 14-ке тең ғой, сол осы жерден шығады. Яғни судың диссоциалау константасына байланысты. Бөлеміз неге? OH-тың концентрациясына. OH-тың концентрациясы 0,1. Бұл неге тең болады? 1 көбейтеміз 10-ның минус 13 дәрежесі бола ма? Минус 14. А, 13. Мол бөлінген не бізде? Литр, е? Литр. Мына OH-тың концентрациясы. Енді pH-ты табу үшін бізге формула бар еді, е? Ондық логарифмға саламыз. Логарифм H плюстің концентрациясы. О, минус бар бізде. Енді концентрациясы минус логарифм. 10-ның минус 13 дәрежесі. Неге ондық логарифмға салсаңыздар, минус пен минус плюс болып кетеді бізде. Плюс болып кетеді, е? 13-тің өзі қалады бізде. Яғни бізде бари OH болғандықтан бізде сілтілік орта береді. Сондықтан 13 pH 13-ке тең болса, бұл да сілтілік орта деген сөз. Жарай ма? Иә. Аха, да деген жауап дұрыс екен бізде. Яғни бұл сутектік көрсеткішті дұрыс түсінген жан болатын болса, бұл есептер қатты қиын болмайды. Негіздердің pH-ын анықтау. Келесі. Тізбек берілген екен, 16 грамм күрттен алынатын күкірт қышқылының зат мөлшері. 0,15 деп қарастырсаңыз бірге. Неге десеңіз, тізбекте тізбек демейміз, сіз бірінші зат мөлшерін таба саламыз. Зат мөлшері, күкірттің зат мөлшерін таба салайық. Масса күкірт бөлеміз молярлық масса күкірт. 16 бөлеміз 32-ге 0,15 мол болды. Иә. Енді қараңыздар, бұл тізбек демейміз, мынаның үстінде бір атом күкірт бар, мынада да бір күкірт бар, сондықтан зат мөлшері 0,15 дейміз, мынаның да зат мөлшері 0,15 моль. 0,15. Болды, есеп шықты. Басты ауыртып, оны реакция жазу ешқандай қажеті жоқ сіздерге. Егер реакция жаз десеңіздер, одан кейін мына күкіртке оттек жағамыз, нәтижесінде SO2 аламыз. SO2-ге тағы да оттекпен толықтырамыз, нәтижесінде SO3 аламыз. SO3-ке су қосамыз, енді оксидтердің қасиеті қышқылдығы, нәтижесінде H2SO4 аламыз. Болды, реакция теңдеуін осылай. Бірақ бұл қатты жазудың қажеті жоқ. Массасы арқылы оның бірінші массасын тауып, ол ешқандай қажет жоқ сіздерге. Бірден зат мөлшерін тауып, есепті бірден бір ары кетсе бір 3-те 1 минут шығар бұл есепке. Максимум. Минимум бұл жеткен кезде бір 20 секунд қой, бітіріп тастауға мүмкіндіктер бар. Үш сатылы диссоциалданатын заттар дейді. Үш сатылы диссоциалданатын заттар үш не болу керек бізде? Үш негізді ма? Үш негізді болу керек, е? Үш негізді болу керек. Енді қараңыздар. Мына бізде H2 потыр. Бұндай қосылыс жоқ. Егер үш болса, бұл үш негізді болушы еді. Жарай ма?
Sonunda iki bu olup dur. Sonunda bu kate. Birden alıp tıstayımız. H-2-4 kate. İki negizde. İki red satılay. H-2-4 satılay salayın. Bir iki bir bunu ya. H-plus. H-2-4. Ya minus. Birinci satıda. İki satısı H-2-4 minus. H-plus. H-2-4. İki minus. Bu oldu. İki ağı satıda iken. Bu olmaydı. Kalihlor bu. Temir oğuş işte. Bu olmaydı. H-klor bu olmaydı. Sonda bizde V H bolu degen. Nege? Деп сұрақ қой, сол кезде сұраққа жауап беруіміз керек біз. Сұраққа жауап бермесек жаттанды білім болады. Бірінші калий кетеді, плюс қышқыл қалдығы қалады. Дигидрофосфат қалады. Бірінші сатысында. Екінші сатысында дигидрофосфатты ыдыратамыз. Нәтижесін H плюс, плюс гидрофосфат. H плюс болатынмыз. 2 минус болады, жарай ма? H4 2 минус гидрофосфатты тағы да ыдыратамыз. Нәтижесін H плюс, плюс H4 2 3 минус болады екен. 2 минус. 3 минус болады, я. 3 минус. Сонда мына V мен H дәл бірге ұқсайды. Енді мына H неге десеңдер, H3 H4. Бірінші сатысына ыдырататын болсақ, H плюс плюс H2 H4. Енді екінші, үшінші сатысы осыныкі болады, былайша айтқанда. Жақсы ма? 2, 3. Дәл мына сияқты. 3 мына сияқты болады, 2 мына сияқты болады. Болды, осылай табасыңдар бұны. Сонда бізге қышқыл қалдықтар, қышқылдардың қалай диссоциантын білетін болсақ, ол біз сізге ешқандай қиындық тудырмайды. Мына жерде бізде не қышқылдық тұздар B мен H тұздардың диссоциантын білетін болса, яғни электролиттік диссоциация деген тақырыпты дұрыс меңгерген адам болса, бұл тақырыптар ешқандай қиындық туғызбайды деп ойлаймын. Келесі. Сол электролиттік диссоциацияны көп есепке керек ау дедім ия? Кереге. Onu bilseğinizdir, biraz yollar açıladı da, biraz takırıplar sizge tüsünü onay bulup, yani tez şeşi de onay bulup sizge. O bir neşe takırıpka tikileyi baylanız var takırıplar. Tuzlarda hidroliz var, arjata ta ne var edi bizde. Su tekti kürsetküş var, o anda kerek nese. Biraz durus, biraz nese var, biraz. Именно электролиттік диссоциацияны біледі. Тұздардың гидролизінің ішіндегі қайсы қышқылдық тұз, қайсы оның неге сатылайды ол. Оның бәрі енді ғылым енді оның бәрі. Просто біз жазып жатырмыз ғой, бұның бәрі ғылым. Ғылыми түрде түсінсеңіз, ол мүлдем басқа болды өзі. Енді аниондардың тотықсыздандырғыш қасиеті арту дейді. Тотықсыздандырғыш қасиеті арту. Тотықсыздандырғыш десе не бізде? Беру ғой, ә? Беру, ә? Электрон беру. Өзінен басқасына беру. Беру қасиет арту дейді. Артатын болса, жоғары қарайық бізге. Қайсысы артады бізде? Так. Енді қараңыздар, оттек. Енді бір топта тұр мынаның бәрі, жарай ма? Оттек, күкірт, селен тұр. Төмен қарай артады ғой, электрон беру. Минус. Мына қараң, минус мына оттек, электр тесігі жоғары, сондықтан ол мынаған қарағанда электронды беру төменірек. Тек қана фторға береді ол, басқаға бере алмайды. Күкірттің электр тесілігі селенге қарағанда жоғарырақ, бірақ енді өсіп жатыр. Яғни электрон беру қабілеттері өсіп жатыр. Осы бізде біріншісі осы екен. Мынаны алып тастаймыз. Фосфор, азот, бұны да алып тастаймыз. Енді азот, мына Е деген жауап дұрыс ау деймін бақауда. Н фосфор мышьяк па? Химиялық элементтер керекқараңызшы. Онда осы болады бізде. Мана жоқ бізде, мана шатасып кеткен, мана бізде болмайды, мына оттек келіп бұл да болмайды. Сонда Е H екенімізде. Дұрыс жауап. Е H екі жауап. Екі жауап бар екен. Яғни тотықсыздандырғыш десе, электрон беру қабілеті, иә? Тотығу. Тотығу процесі жүргізеді сол кезде. Тотығу процесін жүргізеді сол кезде. Изотопын ядросында бөлшектер саны дейді. Қанша бөлшек бар дейді. Соны бір қайтадан түсіндіріңіз. Жоқ. Мынаны ма? Иә. Несін түсіндірейін? Сол. Анау қатар бойынша, период бойынша тотығу тосқан процесс. Аха. Енді қараңыздар. Электрон басқасына беру ғой. Мынандай нәрсе. Топ бойынша жоғарыдан төмен қарай, мына топ оттек, күкірт, селен, азот бір топта тұр. Фосфор, сосын мышьяк.
Немесе фтор, хлор, бром деп тұрады. Осы жоғары қарай электр терістілігі төмендейді. Электр терістілігі төмендесе, олар электрон беру қабілеттері артады. Электрон беру қабілеттері, электрон беру қабілет дегеніміз ол тотықсыздандырғыштар деген сөз. Тотықсыздандырғыштар дегеніміз ол тотығу үрдісін жүргізеді. Тотығу үрдісі дегеніміз электрон беру үрдісі. Яғни тотықсыздандырғыштар дегеніміз ол электрон беретіндер. Яғни топ бойынша электр терістілігі артқандық төмендегендіктен, электр терістілігі төмендегендіктен олардың тотықсыздандырғыш қасиеті артады. Тотықсыздандырғыш электрон беру қабілеті артады да, ал тотықтырғыш қабілеті кемейді. Электрон қосып алу кемейді. Наоборот, төмен қарай тотықтырғыштық қасиеті артатын болса, тотықсыздандырғыш қасиеті артатын болса, тотықтырғыштық қасиеті не істейді? Кемейді. Төмендейді. Электрон беру қабілеті артады, қосып алу қабілеті төмендейді екен. Ал мына период бойынша солдан оңға қарай электрон беру кемейді, ал электрон қосып алу қабілеттері артады. Артады. Енді жазып алыңыз осы нәрсені, жазып алып бірнеше рет қайталасаңыз керемет болады ол кезде. 33. Азот изотопының ядросындағы бөлшек саны, атом құрылысы. Жаңағы тақырыпты дұрыс түсінбеген болсаңыз, тотығу, тотықсыздану деген тақырып бар, сол тақырыпты қарап бір шықсаңыз дұрыс болар еді. Сол жерде электр терістілік деген бар, сол ұғымдар арқылы жаңағы химиялық элементтердің периодтық жүйесі деген тақырып бар. Ол тақырыпта маңызды бір-бірімен байланысы бар екен сонда. Азот. Азоттың реттік саны 14. Реттік саны 7, атомдық массасы 14. Реттік саны ол бізде протон береді. Протоны 7 екен. Электрон бізде 7. Бар ма электрон? 7. Енді нейтрон санын табу үшін, нейтрон санын табу үшін айырдан аламыз Z-ті. Айырымыз 14, аламыз Z-іміз протон саны 7, сонда нейтрон саны да 7 екен. Сонда 7 болады. Ал жауап дұрыс екен бізде. C, F, G деген жауап дұрыс екен. Түсінікті? Иә. Керемет онда. Келесі 0.1 мол темір 75 грамм 20% проценттік мыс 2 сульфат ерітіндісімен әрекеттескен түзілетін мыстың массасы дейді. Бірінші не істейміз? Темір реакция теңдеу жазбай, бірінші мына мыстың мыс сульфатының зат мөлшерін таба алайық. Бірінші масса табуымыз керек. Купрум сульфатының оны табу үшін 75 граммды көбейтеміз 20%-ға, бөлеміз 100-ге. Ой, 20%-ына. Бөлеміз 100%-ға. Намемна қысқарады, намемна қысқарса 5 бөлінген 1, 75-ті 5-ке бөлсек 15 болады, 15 грамм екен. Иә. Енді зат мөлшерін табамыз. Осы заттың купрум SO4-тің зат мөлшерін табуымыз керек. Зат мөлшерін табу үшін 10 массаны бөлеміз молярлық массаға. Массамыз 15-ті бөлеміз 160-ға. Мына молярлық массасы 160 дере ме купрум SO4-тік? 0-ден 0.93. Иә, мамаш. 0.93 ме? Иә. 93 моль. Мол, иә. Аха, 0.93 мол екен. Енді бізде не істе? Реакция теңдеу жазамыз. Ферум қосамыз. Ферум, ей, купрум SO4. Жоқ, грамм емес па, ағай? Грамм емес қой, мол ғой. Зат мөлшерін тауып отырып қой. А, ой. Мол деп. Ферум SO4 шығады, плюс купрум. Енді бізде сұрап тұр, мыстың зат мөлшері қайсысы? Кіші бізде зат мөлшерлерін жазайық. Төменгі 0.1 екен. Мынада жуықтаған кезде примерно 0.1 1 немесе 0.093 мол екен. Қара. Мынаның зат мөлшерінде 0.093 мол керек. Деп айтқан, дұрыс айтқан. Әйелге ұқсаса, әйел еркекке ұқсаса, оның лағнет болсын. Өшіресің ғой. Рахмет. Енді сізге мыстың массасы. Құрттаным не? Құрттаным не? Итарымнан мына жерде не талқылап жатырмыз, иә? Ар жақта беседа болып отыр, керемет. Енді купрумның массасын табу үшін бізге зат мөлшерін көбейтеміз малярлық масса купрумға. Аха. 0.093-ті көбейтеміз 64-ке. Қанша болады?
Көп өтчеңиздер. Бес бүтін 952. Бес бүтін 952. Жуықтаса ол 6 болады екен, е? Иә. 6 грамм екен, аха. Мына мен зат мөлшер кіші мынадан, 0.93 кіші мынадан. Сондықтан мынаның да зат мөлшері 0.093 болу мол болу керек. Дұрыс па? Иә. Иә. Керемет. Құймаға байланысты мына тақырып бізде. Так, мен қиырмын. Металдардың белсенділік қатарын білу керек мына жерде ше. Міндетті түрде. Темір купрумның орнын басатынын білмесеңіз, бұл есеп шықпайды. Плюс ерітінділердің тақырып, плюс зат мөлшерін дұрыс білу керек бұл жерде. Сонда үш түрлі тақырыпты бұл есепте меңгеруіміз керек екен. Үш түрлі тақырып, даже төрт түрлі тақырып. Келесі. Темірді құймасы. Мельхиор емес. Олар. Ойын ба? Болат дұрыс. Шойын. Шойын. Гез емес, латунь емес, кола емес, дюралюмин емес, нихром емес, нихром хромдыкы. Мельхиор нен кеді бізде? Мыс пен никель ма? А, мыс қол керек, мельхиор. Латунь дегенше. Латунь? Е. Бұл латунь қателеспесем алюминий бар ғой, латуньда. Мыс бар қателеспесем латуньда. Мыс болу керек. Сонда бізде темір мен шойын бұл темірдің құймасы болып табылады. Аха. Жалпы осы екен. Сохранит. Аха. Бір нәрсе алдыңыздар ма бүгін? Иә. Аха. Керемет, алған болсаңыздар өте қуаныштымын. Иә, иә. Онда осымен сабағымызды аяқтайық онда. Қазір не қылып жіберем сізге? Видеосын қайттан обратно жіберем. Плюс жаңағы олиум деген тақырыпты тағы да есепті бірнеше рет жазып шығыңыздар. Жақсы ма? Ол тақырыпты қашан меңгереміз? Қай кезде сол тақырыпты максималды түрге жеткізген кезде ғана меңгереміз. Жарай ма? Дұрыс. Все, жақсы онда. Ағай, осы видеоны қайта көруге бола ма? Қайта көруге? Болады, қазір жіберемін мен. Тек ана, мен жартысына қосылған едім. Болады, көре аласыз.